Біздің депутаттық сауалымыз Қазақстан Республикасының премьер-министріне жолданады. Құрметті Асқар Ұзақбайұлы, біздің депутаттық сауалымызға арқау болған үстіміздегі жылдың қаңтар айында Жамбыл облысына жұмыс сапары шеңберінде Байзақ ауданындағы кездесулерде көтерілген Бұрыл ауылдық округінің елді мекенінің инфрақұрылымын жаңғырту, оларды өңірлік стандарттар жүйесінің параметрлеріне келтіру мәселелері болып отыр. Жалпы өңірлерде елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың, мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың саясатын іске асыру аясында үкімет тарапынан жүргізіліп жатқан әлеуметтік экономикалық даму стратегиясын қолдайды және белгіленген жоспарлы индикаторларын жүзеге асыруда мақсатты жұмыстар атқаруда. 2020 жылдың ауыл ел бесігі бағдарламасының жобасымен Саркемер тірек елді мекені белгіленіп, оның спутниктері Байзақ, Қостөбе, Үлгілі және Қосақ ауылдары бойынша жалпы сомасы 1,3 миллиард теңгеге жеті жобаны дайындық жұмыстар жүргізілуде. Кездесулерде жергілікті атқарушы органдар мәліметімен соңғы уақытта ауданда, оның ішінде Тараз қаласымен іргелес орналасқан Бұрыл ауылдық округінде халық санының қарқынды өсуі байқалады. 2008 жылғы округтегі халық саны 8325 адам болса, 2019 жылдың желтоқсан айына 12921 адам тіркеуде тұр. Ауыл әкімінің мәліметі бойынша бүгінгі күнге халық саны уақытша тұрғындармен бірге 15-16 мың адамды құрайды. Халық санының артуына байланысты тұрғын үй жер учаскелерін атқан сұраныстарды қанағаттандыру үшін округте 14 алқап белгіленіп тұрғындарға таратылған. Алайда белгіленген учаскелердің инфрақұрылымының болмауы, әлеуметтік ғимараттар жетіспеушілігі кезек күттірмес мәселеге айналып отыр. Жергілікті атқарушы орган жетекшілері және тұрғындар жоғарыда туындаған мәселелерді тез арада шешудің бірден бір жолы ауылдық округ елді мекендерін ауыл ел бесігі жобасы бағдарламасына енгізуден көреді. Осыған орай тиісті мемлекеттік органдар мен елді мекендерді өңірлік стандарттарға сәйкестендіру бойынша дайындық жұмыстары 2019 жылы басталып, бірқатар нысандардың жобалық сметалық құжаттары әзірленген. Жобаланған күрделі жөндеу құрылыс нысандарының тізбесі төменде беріледі. Құрметті Асқар Ұзақбайұлы, көтеріліп отырған мәселелердің өзектілігін ескере отырып, Жамбыл облысы Байзақ ауданы Бұрыл ауылдық округінің елді мекендерін 2020 жылдың ауыл ел бесігі жобасы бағдарламасына енгізілуіне және қажетті қаражаттың 2,596,000,000 теңге көлемінде бөлінуіне ықпал етуіңізді сұраймыз. Құрметпен сенат депутаттары Нұралиев, Жолдасбаев, Қожамжаров, Мамытбеков.